қайырлы күн құрметті достар бүгін сіздердің назарларыңызға қазақстан жас суретшілерінің шығармашылық ізденістері соның ішінде Нұрғожаев алмас шығармашылығы дәрісі ұсынылады соңғы жылдары ұйымдастырылған бірқатар көрмелер бүгінгі қазақ бейнелеу өнерінде белсенді жас суретшілер буыны қалыптасқанын көрсетті олар үнемі шығармашылық ізденіс тәжірибе жасау үстінде атап айтар болсақ нұрахмет нұрбол бейбіт әсемқұл алмас орақбай бақыт сейсенханұлы ержан танаев аққали закиров дулат үсенбаев алмас нұрғожаев құмар омархан оралбек қабөке және тағы басқалары олардың әрбірінің көркем туындылары даралығы мен және формалық мазмұндық ізденістерімен ерекшеленеді олар түрлі мәнерде жұмыс жасайды Әр қайсының өзіндік дүниетанымы көзқарасы бар аталып өткен суретшілер арасынан бүгін біз нұрқожаев алмастың шығармашылығына тоқталамыз нұрғожаев алмас бүгінгі қазақстан бейнелеу өнеріндегі белсенді жас суретшілердің бірі бұған әбілхан қастеев атындағы қазақстан республикасының мемлекеттік өнер музейінде өткен жылдың тамыз айында ұйымдастырылған жеке көрмесінде көз жеткіздік ірі форматтағы туындылар суретші үшін жаңа мәнерде орындалды автор формамен түспен тәжірибе жасаудан қорықпайды батыл ракурстарды жазады детальдарды кішірейту арқылы шарманың эмоциялық сипатын сұлбаның арқасында дерлік монохромды түстік шешімін күшейтеді композицияны құру шармадағы қозғалысты ішкі шиеленісті бере білуі суретшінің шығармашылық әдісінің ерекшелігі болып табылады алмас Нұрғожаев 1988 жылы алматы облысы райымбек ауданы кеген ауылында дүниеге келген екі жылы орал таңсықбаев атындағы алматы сәндік қолданбалы өнер колледжін екі жылы темірбек жүргенов атындағы қазақ ұлттық өнер академиясын жұмахұн қайранбаев пен өмірбек жұбаниязовтардың шеберханасында тәмамдады екі мың жылы аталмыш өнер ордасының магистратурасын бітірген он жылдан қазақстан республикасы суретшілер одағының мүшесі алмаз суретшілердің ең жас буынына жатады оның шығармашылық жолы 2010 жылдары басталды ол барлық жаңа бақыттар мен ағымдарға ашық және өнерде жаңа сөз айтуға дайын суретшінің туындылары оның ішкі әлемі ойлары мен жан күйзелісі көрініс тапқан ерекше көркемдік кеңістік суретші тақырыптарының желісі кең әке мен баланың қарым қатынасы махаббат қоғамдағы өткір мәселелер сондай ақ ең бастысы адам және оның өмірмен немесе өзімен күресі бұл бейнелердің әр қайсысы ғаламдық тебіреніспен көмкерілген олар өткір жағыстар мен монохромды түстер үйлесімінде күрделі ракурста шешіліп дене бітімдеріне ерекше мән беріле бейне бір мүсінші секілді саз балшықпен емес түс арқылы сомдалады нұрғожаев алмас өзінің кескіндемелік туындыларында детализациядан саналы түрде алшақтап композицияның монументалдылығына ұмтылады ол өзімен мен кенептегі бейненің арақашықтығын сақтай отырып жалпылыққа қол жеткізеді яғни суретші сыртқы тұрмыстық суреттеуден гөрі философиялық ойлауға талпынады оған автордың ояну шарықтау диалог келісім алдында көктен ауыз бекіту сырласу композициялары жақсы мысал бола алады мұнда қылқалам шебері басты бейнені ауқымды етіп көрсете жазықтық бетіндегі әрбір заттар мен фигуралар үшін кенеп көлемі әр қашан тарлық ететіндей әсер қалдырады ал 2019 жылғы автопортретінде әр кезеңде де өз дәуірінің қаһарманы болып табылатын суретші бейнесін күрделі қозғалыста барынша айшықты етіп жазады мұндағы суретшінің басты қарулары қылқалам мен палитра бұл туынды суретшінің сыртқы келбеті мен психологиясын жан жақты талдау ғана емес сонымен бірге оның шығармашылық сенімінің көрінісі 2018 жылы орындалған жаңа туындысы автордың өтпелі кезеңдік шығармасы бұған дейін суретшіні тарихқа салт дәстүрге құрылған ұлттық көріністер көбірек қызықтырса ал нақ осы композициядан бастап оның жаңа тақырыпқа мүлде өзгеше көркемдік мәнерге бет бұрғанын байқауға болады шығармада дәстүрлер мен әлемнің концептуалды көзқарасын біріктіруге деген ұмтылыс сезіледі композицияның басты кейіпкері күйші жігіт бүкіл кенеп жазықтығына еркін жайғасып ақшыл көк аяда ауқымды етіп бейнеленген қолында ежелден аты аңызға айналған қорқыт атамызда мұра болып қалған қазақтың ұлттық аспабы қобыз ал құлағында заманауи өмірдің көрінісін паш ететін ұялы телефонға жалғасқан құлаққап құлаққаптың көмегімен әуен кернеуіне енген жас жігіттің ішкі жан дүниесі қоршаған ортамен ұштастып тұтас құбылысқа айналғандай сондай ақ бұл композицияда өткен шақ қазіргі уақыт және болашақ бөлінбейтін тұтастыққа бірлесіп заманалар жалғастығын білдіреді дегенмен заман қаншалықты жылдам өзгеріп уақытты өзінің еншісіне бағындырғанымен ұлттық құндылықтарымыз өз маңыздылығын жоғалтпайтыны сөзсіз суретшінің бастау және екі әлем кескіндемелік шығармалары махаббат тақырыбын қамтиды бастау туындысында бұлақ басындағы ұзын ақ матаға оранған жас жігіт пен қалыңдықтың бейнесі жазылған мұндағы екі жастың түзе бүгіп тұруы бір біріне деген сый құрметін білдірсе ақ орамал әжелеріміз бен аналарымыздың басынан түспеген тазалық символына айналған асыл қазына ал ақ түстің өзі ішкі жан дүниесінің тазалығы мен байлығы мол рухани адамды сипаттай отырып оның жаңа өзгеріске даярлығын және ұрпақ жалғастығын білдіреді мөлдір бұлақ басынан кесемен су ұсынып өзінің ғашықтық сезімін білдіруі болашаққа жаңа өмірге жол бастау сәті бейнеленген ашық жылы түстердің үйлесіміне құрылған бұл композиция қыз баланың табиғатына тән нәзіктік мейірімділік сүйіспеншілік сынды қасиеттерді айқындай түседі қызыл кітап жұмысында бүгінгі күні қоғамдағы белең алған өткір мәселелердің бірі арқау етіледі автордың бұл туындыны жазуына елімізде орын алған қайғылы оқиғалардың әсер еткенін айтады олардың бірі қызыл кітапқа енген киелі жануар саналатын сайғақтарды қорғау болса екіншісі солардың қорғаушысы табиғат сақшыларының қаскөйлердің яғни браконьерлердің қолынан қаза табуы күрделі қозғалысқа құрылған композицияда сайғақтың баласын арашалап құлап бара жатқан табиғат сақшысы бейнеленген оның бет жүзі көрінбей жалпақ қара жағыстармен жабылған бұл инспектордың қаскөйлермен күресу сәтінде қаза тапқанын яғни қара жамылғанын білдіреді қазақта қара жамылды о дүниелік болды деген сөздер бар міне бұл суретшінің осы қасіретті көркем бейнелік тілмен жеткізуде тапқан өзіндік ұтымды шешімі ер жігіттің құшағындағы сайғақтың оттай жанып жанарынан шығып тұрған көзінен сәл ашылған аузынан жан жаққа шиырға кеткен аяқтарынан жануардың бейне бір жамандықты сезуін сонымен қоса жалпы табиғат пен адамзаттың жан айқайын жеткізгендей болады артқы сол бөлікте бір топ сайғақтардың сұлбасы жазылған туындының түстік бояу арақатынасы қызыл қара және ақ түстердің өзара үйлесімінде шешілген әйтсе де қырғын соғыстар мен қан майдандар байланыстырылатын қызыл түс басым қылқалам шеберінің 2019 жылы жазылған әке қанатты композициясы әке мен бала олардың қарым қатынасы тақырыбына арналған монохромды түстік жазықтықтардың үйлесімінде шешілген композицияның ортаңғы бөлігін әрі негізін үш фигура құрайды әкесі және екі ұлы ұзынша келген ағаш орындықта отырған ер адам екі қолын жанына созып құшағында жатқан балаларын сыртқы әлемнен жамандықтан қорғап қанатының астына басқан бейне бір құс секілді мұндағы әке келбеті мейірімділік қамқорлық сезімдерін қалыптастырады алмастың бүгінгі күнге дейінгі басынан кешкен өмірі мен шығармашылық жолы келесі бір көлемді туындыны жазуға негіз болған суретшінің жолы деген атауға ие бұл шығарма күрделі қозғалыстағы көп фигуралы композиция бірінші бөлікте иықтарына этюдник пен жақтаушалар асынып асығыс екпінде жүріп бара жатқан бір топ студенттер бейнеленген екінші бөлікте алыстан өнер академиясының ғимараты мен оның алдында сурет салып жүрген бір топ жастардың сұлбасы көрінеді жұмыстағы көлденең және тік келген өткір сызықтардың бір бірімен өзара байланысы нәтижесінде ырғақтардың қақтығысын тудырады бұл көрерменді суретшінің назарына айналған жалпы тұрмыс контексінен бөлініп алынған бейнелер мен заттардың материалдық әлемде болудың маңыздылығы мен тұрақтылығы туралы ойға жетелейді осы орайда бүгінде суретші болып қалыптасу үшін көп жылғы қажырлы еңбек пен жан жақты ізденіс тәжірибеден тұратын үлкен сара жолдан сүрінбей өту керектігі меңзеледі міне аталмыш кескіндемелік туынды автордың суретші болып қалыптасу жолындағы өмірінің үлкен кезеңін қамтыған өзінің басынан өткерген оқиғалар мен әсерлерге құралып көрерменге терең ой салар туынды болып шыққан көрермен Нұрғожаев алмастың кескіндемесімен кездескен сайын шығармашылық белсенділіктің өткір жарқылын басынан өткереді оның кенептері тұрмыстың шиеленісін шығармашылықтың тынысын сезім мен ойдың драмалық диалогын көрсетеді сонымен қоса оның шығармашылығында заманауи қазақ бейнелеу өнеріндегі жаңа ізденістер мен талпыныстар көрініс табуда